нәрсенің кім серік қосушы, кім серік қосушы емес дегенді біз қарапайым ғана дәлел бере аламыз. Осы ертең халық осын тыңдасын. Мынау кеше біздер осы мына Рамазан айын 5-де бастадық. 5 күні, 4-ті күні біз тарауық намазы оқыдық, 5 күні бастадық. Енді бұлар енді ғұламалар енді. Ғұламалар кеңесі бар. Бұлар осы керемет, осы бүкіл кәдімгі жаратылысының бәрін танып болғандар, олар 6-сы күні бастады. Бірақ біз Рамазан айын бәріміз бір мезгілде аяқтаймыз. Бұрын бір мезгіл. Сөйтіп бір мезгілде аяқтаймыз, енді қадыр түнінде бар. 26, әрбір осы жұлдыздың санау 26-сынан 27-сіне қараған түні, қадыр түні болады. Біз қадыр түнін бір күн енді ерте қарсы алуға тура келеді. Бір күн. Өйткені біздің санменен бастаған біздің біріміз 5-нен басталады. Олардың бірі 6-сынан басталады. Сондықтан бір күнге ерекшелік бар. Солай ғой. Енді қал осын бақыласын. Біздің сол мына 5-мен есептегенге 26-мен 27-сіге бастаған күні жаратылыста ерекше жағдай болады. Түн деген тап тыныш болады, тап тынық болады, сондай мамыржай сондай болады, ешқандай дыбыс жоқ, құстағанда сонда құстар шылдап, сондай бір жұлдыздың бәрі жымыңдап, бәрі жай барақат болады. Міне бұл сендерге қадыр түннің нығмет деген Алланың белгісі ғой. Ал енді қай күні болады? Ал енді онан кейін екінші күні, екінші оны жариялаймыз. Енді онан кейінгі біздерден кейін екінші күні бүкіл масқапшылар, мына әлем, сол күні әлемде опаттар болады. Қараш, әлемде сол күні опат, су тасқыны ма, әртүрлі жағдай болады. Қазақтың өзінде соған аласапыран дауыл ма бірдемелер болуы мүмкін. Яғни ол қадыр түні емес деген сөз. Сендер өтіп кеттіңдер деген. Екінші күн деп тұр да. Жел соғады, жаңбыр жауады, әртүрлі жағдай болады да. Міне, осыдан артық не дәлел керек? Міне, бұны сен ауа райын осындай жаралтыс сүйтсең өзгерте аласың ба? Мейлі қандай құралменен өзгерте алмайсың ғой. Енді Құдай бізге сөйтіп сөйлетіп көрсетіп тұрса, одан артық қандай деп? Осы енді халық бірақ сонда да түсінбейді. Өткен неге? Жүректеріне қарсылық еніп алған, осындай жағдайға енген, бәрі соны көріп тұрып, ертеңін ұмытып кетеді. Бұл деген үлкен мұғжиза ғой енді. Бұдан арты қандай мұғжиза керек? Сонда біздің ата жолында айтып атқан осының бәрінің растығын Құдайдың өзі бірақ түнмен дәлдеп беріп тұрса, одан арты қандай біз енді сонда олар бидеп айтты, сүйдеп айтты, біз соған қайтып оралу. Енді қазір тіптен біз ана осыларға бұлар серік қосты деп айтты, бұлар өйтті деп айтты, осы сұрақты мүлде жауып тастау керек та. Айта берсін жазасына. Енді осы бір жылдың ішінде осы халық түсінеді, имамдарға мазақ болады бұнеке. Имамдарды ашықтан ашық мазақ болады қазір халық. Өйткені біз күн санап көбейіп жатырмыз. Біздің қатарымыз артып жатыр қазір. Бұның жағдайы енді ол неден тұр? Бұл енді Алла тағаланың тағы берген хикмет түсті. Мына қазір екінші кітап шықты. Бірінші кітап өрлеу болды, екінші кітап бекті бағындыру болды. Үшінші кітап қазір дайындық жүріп жатыр, ол Бақара болады. Енді оған қаражат керек, бұны өйткені бізге үкімет көмектесіп жатқан жоқ. Осы кәдімгі топтың беріп жатқан солардың атын қызмет солар шығартып жатыр. Бұл менің бір емес, айналып келгенде солардың еңбегі. Сол көпшіліктің өйстіп осы кітап шыққаннан кейін енді мынандай болды. Қазір қарасаң, аян бәрі айтады, мен аян көрдім дейді да. Аңқтай алмайсың шынымен. Қарап отырсаң, оқиғаны көріп отыр. Ертең сенің аяңды айтып отырмын. Мен көріп отырмын, осындай жағдай болды дейді. Мен аян дейді. Енді сен ол сен жын алдап тұр ма ол? Әлде шынымен Құдайдан келген хабар ба? Оны қалай анықтауға болады? Бұнда тағы Алланың хикметі мінекей. Бұл міне, ол маңдай көз. Оның кезінде бәрі айтқан кротовый нара деген. Сол маңдай көзді ашу үшін біз намаз оқимыз. Сол маңдай көзді ашу үшін біз құлшылық жасаймыз. Жаңағы осы мынау деген айтып отыр, мен маңдай көзбен мен жалғанып тұрмын деп тікелей. Міне, көрдің бе? Міне. Мынау көз сенің белгілеген. Дұрыс не болды? Мынау біреуіне осы маңдай көз. Мынау маңдай көз. Ол маңдай көзбен мен тілегім. Маңдай көзсіз сенің тілегің Аллаға жетпейді. Көрдің бе? Маңдай көз. А біз айтып отырмыз, мынау мен мінекей біздің маңдай көзіміз, мынау мен жұмыс істейді деп отырмын. Міне. Біздің маңдай көзіміздің арасында әуелі біздің ата-анамыз тұр, әуелі әмбилер тұр, пайғамбарлар тұр, елшілер тұр, ғұламалар тұр, біз солар арқылы деп тұрмын. Біздің көзіміз солай жанатын. Біздің кротовый нара деген сол ғой енді. Яғни құс жолына жалғану. Міне сен мына құс жолын белгілеп қойырсың. Мына құс жолы. Бұлар айтады, міне енді олар бірден міне бұларда құс жол жоқ. Біз тіккел Алланың нұрына жалғанып кетеміз дейді да.
ешқандай бізге құс жолының керек жоқ дейді да, жұлдыздың да ештеңе керек жоқ дейді. Міне осылай болып тұр да. Бірақ енді осының дәлелі, енді дәлел керек қой. Енді не нәрсені дәлелдеу керек? Осының дәлелі керек. Осының дәлелінде енді қазір бізде кітабымыз тұр, Алла Тағалам берген. Енді сол қазір менің осы әулиенбилердің басында оқыған зікірім бар. Осы ордада оқыған зікірлерім бар. Сол зікірлерді қазір ақшам намаз, таң намазында отырып, таң намазында отырып, жұрт осы тыңдап, соның хабар алып отыр. Яғни маңдай көзден. Егер де маңдай көзден, сондықтан егер де сен ақшам сол таң намазында сол зікірді тыңдап хабар алмасаң, сен маңдай көзің жабық. Міне. Осылай біз енді халыққа тарады. Сенің маңдай көзің жабық. Маңдай көзің жабық па? Сенде тек қана аян өзіңнің тағдырыңа ғана байланысты болады. Сен жұрттың тағдырын көруге саған аян келмейді. Ол өтірік деген сөз де. Міне. Оп-оңай, оп-оңай, біз осыны біз халыққа үйрететін болсаң, ертең өзі тауып алады. Сен ана бір әркімнің біреу өліп қалатынын көріп жатсың, біреу не қылып жатсың, сен өзің онда намазыңмен тек. Егер де сен намазың болмайтын болса, сен зікірің болмайтын болса, онда сенің анау, сенің маңдай көзің бар, мен халықтың аянын көріп отырмын деген ол да өтірік. Бәріміз соған кеп тірелуіміз керек. Сен масхабшы оқы, сен анау тарихатшысы оқы, сен қандай да сен намаз оқы, мейлің сен қандай масхабпен оқы, намаз оқы, бірақ сен намаздың үстінде хабар алуың керек, маңдай көзің. Енді ол айтуы мүмкін, ол Құранда жоқ десе, Құранда тұр. Зікірия пайғамбар Хұжрада намаз оқып тұрғанда сұрады дейді. Ой, Раббым, Алла, маған осындай мен қартайдым, мен біздің тұқымымыздың бәрі құрып барады, бізге ұрпағымызды жалғасын, тегімізді жоғалтпайтын, бізге ұрпақ бар деген кезде, сол кезде үн келді дейді, періштелер келді дейді. Періштенің үн ғой енді. Періште көрінбейді, ол үн келді. Үн келді саған дейді, Алла бір ұрпақпен сыйлады деген кезде ол шошып кетті. Қорқып кеткен ғой. Ол қалай мен деген кемпірім, қалай мен кемпірім қусы қорап тұр ол кемпір ғой. Мен өзім шал болдым. Менде ұрығым жоқ деген кезде, оғанды саған онда дәлел 3 күн мұқау боп қаласың деген де. Жұртпен амдап сөйлесесің деген. Қараса 3 күн тіл ауыз байланып қалғанда Аллаға қарсы шыққан үшін міне. Оны солай, бұны басқаша түсіндіреді де, 3 күн жұртпен амдап сөйлесіп жүргенде айтқан ғой, мынау мұқау боп қалды деп. Ол сосын түсін, сонан кейін тәубе келген. Алла Тағала мен мойынсындым, түсіндім деп, сонан кейін өмірге зікіре деген пайғамбар ұрпақ берген. Міне осындай жағдай мінекей, ол тұр ғой, Құранда тұр ғой. Құранда тұрғанды сен өтірік деп айта алмайсың ғой, серік қосу емессің ғой. Сондықтан әрбір масхабшы, әрбір имам сол өзінің зікірімен тарихатшы сол хабар алсын. Міне. Егер де өзің зікірінен сұрақтардан жауап хабар алатын болса, ол маңдай көзі ашық. Егер де хабар келмейтін болса, мен намаз оқып жүрмін деген оның бәрі өтірік. Яғни маңдай көзі ашылмаған, оған жетпеген. Міне осыны халыққа біз үйретуіміз керек, осыны көрсетуіміз керек. Енді қазіргі біздің осы маңдай көз арқылы біз енді Құраннан осы сырқат белгі, қазір осыны алып жатқандардың бәрі сол маңдай көздің ашылуымен ғана болып жатыр. Маңдай көз ашылмайтын болса, сен мейлі ақылдан кезінде мөр ал, сен бір кәрімат бол, сен бір керемет емші бол, сен біз үшін түк емессің. Өйткені маңдай көзсіз сенде ол Құдаймен байланыссыз сені бәрі адастырады. Міне осы. Бірақ сол маңдай көз сақтап ұстап тұру ол өте бір қиын нәрсе. Себебі өйткені бұл енді маңдай көздің бір қасиеті неде тұр. Сен маңдай көзің ашылып тұратын болса, сен біреуге арам ойласаң, немесе біреудің нәрсесін ұқсатсыз алып кетсең, немесе бір сондай артық сөз айтып қойсаң, немесе сен боғауыз айтсаң, немесе сен мысалы әйел адам күйеуіне қарсы шығатын болса, маңдай көзден хабар дереу тоқтай қояды. Хабар келмейді. Мінекей, міне Құдайдың әділдігі сонда тұр. Сондықтан сен маңдай көзі ашқан өзі үшін сен ол иманды болуға тұрады, ешқандай қандайды бұзбауға тырысады. Ал егер де маңдай көз жабып қалды ма, демек сен бір күнәрапа қателік жасадың. Міне Құдайдың әділдігі деген осы. Осы арқылы біз әлемнің бәрін бір жүйеге келтіре аламыз. Мінекей, исламға бәрі келеді деген бәрі айнықы маңдай көзбен. Маңдай көзсіз сен ешкіммен. Енді әрбір жалаңбас жүрген адамда маңдай көз ашылу мүмкін емес, маңдай солып кетеді. Жоқ. Қазір мейлі мына қосан болсын, мейлі басқа болсын, әбләзіп болсын, бұларда маңдай көз жоқ. Өйткені жалаңбас жүреді. Қандай ел басшысын сайлай бер, мейлі саяткер, бұларда маңдай көз жоқ. Олар Құдайдан хабар алмайды. Олардың алған аяндарында тек қана Құдайдың рұқсатыменен ғана болады. Міне осыны тағы да ескерту керек. Егер де мысалы қосаныпты, мейлі анау төлеу тайыпты, Құдай қалап сендер қойыңдар десе, онда Құдай өзі мойнына уәдесін беріп отыр. Яғни оны оған мен аян беріп отырамын. Сендерге Назарбаевтыңда, сендердің бана әбләзіптіңде сондай керемет шешімдерді шығаруға оны
Құдай мәжбүрлейді. Бірақ осы бастан мойындау керек. Мейлі ол жалаң бас жүре берсін, халықтың тағдырына байланысты аян беріледі, жалғайтын деген. Сондықтан Құдай құрай сынбайды деген осыны ескеру керек та. Біз Құдайдан хабар алмай, ештемені біз өзгерте алмаймыз. Ештемені біз өзгерткенмен де оның артын нәтижесі мәнді қыла алмаймыз. Өзіміздің тағдырымыз болсын, өмірдегі ісіміз болсын, қай салада болсын. Сондықтан Құдайдан хабар алу деген сөз өзіңнің сұрақтарыңа жауап алу. Міне.